Ал аймақтардағы ахуал әлі де күрделі. Әсіресе Қостанай облысында мұнда 4 бірдей аудан тасқын зардабын тартып жатыр. Жүздеген үйді су басқан. Құтқарушылар тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіруде. Жергілікті төтенше жағдайлар қызметі тасқынның беті қайта бастады дегенмен топан су Қарасу ауданындағы 8 елді мекенге кез келген уақытта жетуі мүмкін. Бұл өңірде қазір тілшіміз Ербол Тұрымбет жүр. Ербол Кешарық, сіз тікелей байланыстасыз. Қостанай өңіріндегі жағдайды баяндап берсеңіз. Я, Ерлан, жағдай былай. Қызыл судың әлегі Қостанай жұртында біраз әбігерге түсіріп отыр. Әсіресе соңғы 9 күн ішінде 4 бірдей ауданда су тасқыны орын алған. Суға кеткен үйлер саны тіпті 100-ден асады. Соның ішінде қазіргі уақытта Сарыкөл, Наурызым және Әулиекөл аудандарында қауіптің біраз беті қайтқан. Дегенмен Қарасу ауданында қауіп әлі сейілмей тұр. Сол елді мекенде әсіресе 8 бірдей елді мекен қауіп өртінде тұр. 171 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Барлығы да туған туыстарының үйіне орналастырылып жатыр. Сондай-ақ олардың мал мүлкі де қауіпсіз жерге шығарылды. Тұрғындарды құтқаруға жергілікті әкімдік пен полиция қызметкерлері түгел атсалысуда. Облыстық төтенше жағдай департаменті өкілдерінің айтуынша, облыс аумағында ешқандай өзен арнасынан тасып жатқан жоқ. Ал жалпақ жұртты осынша әуреге түсіріп жатқан, ол қыстайғы жауған қар мен еріген мұздықтардың суы екен. Ал жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, осы су тасқынынан зардап шеккен отбасылардың барлығына қажетті көмектің барлығы көрсетілетін болады. Облыс әкімінің шешімімен тасқын салдарынан малынан айырылған азаматтарға 100% өтемақы төленетін болды. Қазіргі уақытта екі бірдей комиссия жұмыс істеп жатыр. Олар үйді аралап, шығындарды есептеп шығатын болады. Жалпы облыс аумағында тасқынның әуелгі қарқыны әзірге біраз беті қайтқан. Дегенмен қызыл судың көрінісі әр жерде оқтын-оқтын көрініс беріп жатыр. Сондықтан құтқарушылар су тасқынының болатынын әлі де жоққа шығармайды. Ерлан, әзірге мендегі бары осы. Рахмет, Ербол. Қостанай өңірінен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Ербол Тұрымбет болатын. Ал біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.